Елімізде мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту үрдісіне ерекше мән берілуде. Себебі еліміздің ертеңгі тұтқасы болар бүлдіршіндерімізге сапалы білім мен саналы тәрбие беру басты міндетіміз. Мамандардың пайымдауынша бүлдіршіндерді қандай салада болсын, өнерде, білімде, спортта ерте бастан үйреткен абзал. Кішкентай кезінен балаға санауды, әріптерді үйрету баланың оқу білімге деген ынтасын арттырады. Ал балалар, бүгін қандай көңіл күймен келдіңдер бала бақшаға? Бұл қаламыздағы Зерде балабақшасының тәрбиеленушілері. 5-6 жас аралығындағы бүлдіршіндер қазіргі таңда мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту бағдарламасы бойынша білім алуда. Бағдарлама балалардың жас және жеке ерекшеліктерін ескеріп, оларды жан-жақты дамытуға бағытталған. Денсаулық, қатынас, таным, шығармашылық, әлеуметтік орта, 5 білім беру саласы және білім беру салаларының мазмұнын кіріктіру арқылы іске асырылады. Бағдарламаның мақсаты – балалардың жас ерекшеліктері мен жеке мүмкіндіктеріне, қабілеттері мен қажеттіліктеріне сәйкес білім беріп, рухани адамгершілік қасиеттерін қалыптастыру. Болашақ тобының балақайларына балабақшада сауат ашу, математика, сурет салу, ағылшын тілі сынды түрлі сабақтар өткізіледі. Баланы мектепке баруда, мектепке дайындығында ата-аналармен бірлесе отырып мектепке дейінгі ұйымдардың басты міндеті баланы психологиялық тұрғыдан балабақшадан мектепке дайындауды көзделіп отыр. Бұл жерде бізде көп ата-аналардың тарапынан қарайтын болсақ, басқа да адамдардың көзқарасына қарайтын болсақ, мектепке баланы дайындауда ата-ана бірден балаларды әріпке және де математикалық санауға, сандарды білуге және де осы әріптерді қосып, буындап оқуға басты назар аударады. Дегенмен бұл өте баланың психологиялық тұрғыда балаға өте қиын. Өйткені біз баланы мектепке дайындауда ең бірінші баланы психологиялық тұрғыдан дайындауымыз керек. Себебі қазіргі таңда қарасаңыз, мектепке дайындықтың өзі баланы эмоционалық тұрғыда дайындау, әлеуметтік тұрғыда дайындау, ақыл ойын әрекетінде даярлау осы дағдыларды қалыптастыруды талап етеді. Ол үшін баланы бірінші біз сол мектеп тәртібіне, сол мектептегі қойылатын талаптарға, сол талаптарды қалай орындау керек, осының жолын шешудегі жолдарды балаларға үйретуіміз керек. Сол себепті де қазіргі таңда ата-аналарға айтатын бір кеңесіміздің бірі балаларды жан-жақты балаларды даярлауымыз керек екен. Және сонымен қатар балалар мектепке барғанда физиологиялық тұрғыдан да өте мықты еңбексүйгіштік, жылдамдық, шапшаңдық, адамгершілік, рухани тәрбие қатар алынып жүр керек. Мектеп алды даярлық тобы бірнеше сала бойынша білім алады. Соның бірі қатынас білім беру саласы. Ол балалардың адамдармен өзара қарым-қатынас дағдыларын қалыптастыруға, ауызекі сөйлеу мен диалогтық сөйлемді дамытуға, сауат ашу негіздерін меңгертуге, ұлтымыздың және халықтардың мәдениетін, дәстүрлері мен салттарын құрметтеуге, тәрбиелеуге, мемлекеттік тілді білуге, басқа тілдерді үйретуге, көркем әдебиетке қызығушылық қабаулуға бағытталған. Бұл бала бақшаның айты математика, тайконда, гимнастика, математика, ағылшынша сабақтарын айды. Қорбандаған аюлар құпын айы көп екен. Теріп-теріп қалтамызға салып алды. Қалтамызға сыймаса, асап-асап аламыз. Менің атым Амила, мен 6 жастамын. Маған
балабақша өте ұнайды. Біз ағылшын, гимнастика, сосын сауат ашу, математика, жабыстыру бақтары үйреніп жатырмыз. Менің атым Ибрахим. Мен балабақшаға күнде келемін. Мен балабақшаны жақсы көремін. Балабақшада мен сабақ оқимын, оқу оқимын, сурет саламын. Менің атым Адия. Мен бестемін. Мен сабаққа барғанда беспен оқимын. Мен достарым көп. Амила, Аружан, Еркежан. Біз саба оқимыз. Мен жазу жазалам. Мен сандар айталамын. Ағылшынша оқияламын. Сосын біз бір-бірімізден амандасуға үйрендік. Мен балабақшаны өте қатты жақсы көремін. Біз балабақшада көп нәрсе үйрендік, жазу жаздық, сабақ оқыдық, тақпақ үйрендік. Санаулы айлардан соң мектеп табалдырығын аттағалы отырған балақайлардың сүйікті балабақшасы жайлы пікірлері осындай. Балалардың өмірін қорғау және денсаулығын нығайту мақсатында сабақ басталмас бұрын оларды күнделікті медициналық тексеруден өткізеді. Сонымен қатар гимнастика, тайквондо секілді дене тәрбиесіне әсері мол жаттығулар жасайды. Ұстаздар мен тәрбиешілердің еңбегіне ата-аналар да дән риза. Мектеп алды даярлық тобының баламызға өте көп пайдасы бар деп ойлаймын. Өйткені ертең мектепте оған жеңілдеу болады қызыма деп ойлаймын. Сондықтан дайындалғаны дұрыс деп ойлаймын. Өйткені оның үстіне балабақшаның ішінде болған даярлық ол бізге мысалы өте жақсын ата-аналарға. Өйткені мысалы нөлевой классқа апарып алып келудің өзі бір тірлік та былайынша. Сондықтан бір жағынан ыңғайлы, екінші жағын балаға да ертең мектепке деген өте көп пайдасы бар деп білемін. Сондықтан ұнайды, өзіме ұнайды. Қазір көптеген ата-аналар балабақшада даярлық кейін қызығушылығын баланы жояды деп ойлайды, бірақ мен онымен келіспеймін. Өйткені балабақшада ол өте қызықты және сапалы. Қазір өзім қызымды көріп отырмын. Балабақшамен мысалы даярлық тобы қатар жүрген өте жақсы, ол үнемді деп ойлаймын. Халқымызда қыз тәрбиесіне ерекше мән берген, оның үй шаруасына епті болған абзал, осы мақсатта болашақ тобының кішкентай аспаздары ұстаздарынан тәтті бәліш пісіруді үйренді. Мұғалімнің шеберлігіне байланысты. Өйткені бала әрине барлық бала бірдей деңгейде болып келмейді, және де әр баланың дайындығы, қабылдауы, түйсігі, зейіні әр түрлі деңгейде болады. Сол себепті біздің ең алғашқы оқу жылында, алғашқы оқу күндерінде, айдарында балаларды дайындықтардан, біраз психологиялық тұрғыдан дайындықтан өткізіп алуымыз керек. Педагогтардың басты, бірінші сынып мұғалімдерінің басты назарында. Және де екінші, мына баланың қызығушылығы болмайды дейміз. Әрине, біз мына ата-аналар баланы мектепке дайындауда стандарттан өте тыс балаға күрделі баланы дайындықтан өткізеді. Сол себепті де балаларда жаңағы бірінші сыныпқа барған кезде балада қызығушылықтың жойылып кететіні сондықтан. Еліміздің болашағы болған бұл бүлдіршіндердің тәрбиесіне балабақша ғана емес, ата-ана, ұстаз, жалпы қоғам жауапты. Ендеше олардың дара тұлға болып қалыптасуына біз де тілекшіміз. Алла істеріне береке бергей.